қазір көп ата-аналардың ең үлкен проблемасы балдарының тілі тез шықпауы, или шықпай қалуы, вообще болмаса памятінің жаңа нашарлауы, вообще не айтқан сөзі қазір ұмытып қалады деген сияқты. Соған ең күшті өнім, ең жаңа топовый деп айтса болады, осы гинко билогоны жасына байланысты. Или жаңа несіне, мен мысалы үшін 5 жастағы қызыма терезден беріп жүрдім. Бір күн бермеймін. Бірақ листефалитін обязательно бересіз қасына қосып. Солай беріп жүрдім. Аллаға шүкір, где-то 20 капсуласынан бізде результат бар. Бұрында РГ деп айталмай жүрген қызым қазір уже барлығын айтады. И сосын жаңағы тәбетін ашты бұл. Листефалитімен бергесін, тәбетін ашты. Қазір сосын жаңа памяті жақсарды. И памяті жақсарғаннан бұрын жаңағы тілі тез шыққаннан кейін уже қазір шыны керек ойында толық айта алады да. Бұрында уже ода проблема болды да, бізге ойын толық айта алмайды. Біз оның тілін түсінбейміз. Бір зат екі рет сұрасаң, уже жыны келетін еді. Ал қазір памяті де жақсарғасын, тілі де жақсарғасын, памяті де жаңа сөзін толық айтып, қазір бізбен жақсы сөйлесетін болды уже. Арасында ұрысып қояды дейсің. Иә. Ол ұрысады ол қазір шынымен. Бір зат алып кел десең, өзің алып келдің ғой, өзің алып бар деп сөйтіп ұрысып жүреді ол жағдаймен қазір. Сондай күшті результаттар болғасын, осы екі өнімді кәдімгідей балдарыңызға үзбей пайдаланыңыздар. Қызыңыз даярлыққа барып жүр, иә? Ол қазір даярлыққа барып жүр, бірінші партада отырады и уже апайының күшті отзывта қалай айтады, мысалы үшін қазір айтқан затты ол сразу айтып тұр да. Ертесі күнде сұрап айтса, уже сол затты сразу қағып алады. Жаңағы бір затты екі рет қайталап отырғызбайды да. А деді ма, аны сразу қайталап солай жазуды да сразу тек жазып кетіп отыр да қазір. Үлгерімі жақсы кәдімгі сабаққа. Күшті керемет. А гинко белобаның ішінде 60 капсула бар, бар жоғы 20 штугын. 20 штуктағы бізде результат бар уже. Содан кейін тоқтата салдыңыз ба? Иә. Бірақ листефалит өзбейміз. Кәдімгі листефалит прополис өзбей пайдаланып кетемін.